Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la ilme lana illa ma allamtana innaka entel alimul hakim. Thumma ma ba'd. Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Hürmetli mu'min Müslümanlar, Allah subhanahu ve teala bugünkü dersimizge bereket versin, faydalı bilim alımız nasip etsin. Alğan bilimimizge amal etimizde Allah Teala barşamızga nasip etsin de biz Allah'a jalbarınamız. Bizler ötkende cemaatın sırağı boyunca bir merte sahabalarının radiyallahu anhumların ömür bayanı boyunca jene bir ikinci sabahımız Camil Vasaya degen kitapken ders ötüp kele jatırmız. Solay edi qoya? Ya. Bugün sol Cami Vasaya'nın kezegi o deyim. Bugünkü takırımız jalpı adep turalı eken. Ya? Adep turalı bugünkü takırımız jalpı. Peygamber aleyhisselam hadisinde akrim auladakum ve ahsin adabakum deydi. Балаларыңызды құрметтеңіздер және балаларыңызға жақсылық жасап үйретіңіздер, құрметтеп үйретіңіздер және оларға әдепті үйретіп қойыңдар деді Пайғамбар алейхиссалам. Балаларымызға әдепті үйретпей бұрын өзіміз әдепті болуымыз керек. Иә, балаларымызға әдептен бұрын өзіміз әдепті болсақ және шариғатымызда білімнен бірінші әдеп тұрады бауырлар. Әдептен кейін білім тұрады. Білімнен кейін тақуалық келеді. Тақуалықтан кейін амал басталады. Осылай өзінің дәрежелері бар да. Ол үшін әдеп пен білім алуымыз иншалла бұл жалпы жол жорығы осылай басталады. Абу Хафс радиаллаһу анху айтады: "Адин куллаху адаб". Жалпы дін әдептен тұрады дейді. Біреу сенен діндерің не нәрсеге шақырады сен десе, әдеп айт дейді. Менің дінім ұстанған ол әдепке шақырады. "Ле кулли вақтин адаб". Және әр бір уақыт әдептен тұрады дейді. Яғни уақытында әдебі бар екен. Вали кулли халин адаб. Әр бір кезеңімізде, иә, көшеде жүрмейік, үйде болмайық, тағы жұмыста болмайық, әр бір кезеңнің әдебі бар дейді. Вали кулли мақам адабын. Және әр бір лауазымның, әр бір дәреженің жетістіктің де әдебі бар дейді. Фаман лазибал адаб балага маблаг рижал. Кімде кім осы әдепті ұстанатын болса, жаңағы уақыттардың бәрінде кезең-кезеңімен әдеппен жүретін болса, ол адам адамдық кемелдікке жетеді дейді. Адамдық кемел деген толыққанды Алланың біздің бойымыздан көргісі келген толық бейнеміз біздің. Адамдық бейнеміз. Сол адамдық бейнеміз кемелдікке жетеді деген қашан? Егер жаңа айтылған мәселелерде әдеппен жүрсек. Біздің бойымызда әдеп табылатын болса. Фаман хурима ал адаб фа хуа баид мин хайсу язун нул ал қариб. Кімде кім әдептен жұрдай болса, әдепсіз адам болса, онда ол адам өзінің ойлағанынан да алыста болады Алла Тағаладан дейді. Кейде ойлаймыз ғой, енді Алланың сүйікті адамы болғым келеді, менің дәрежем Алланың алдында бар ғой енді деп есептейміз ғой. Иә, әрине, солай ойлаймыз, солай болуы нәсіп етсін иншалла. Бірақ әдепсіз адам өзін ойлағаннан да алыс жақтан көреді дейді. Яғни өзін қаншалықты мен сондай жақсы шығармын деп ойласа да, бірақ егер әдепсіз адам болса, онда ол Алла субханаһу ва тааладан алыстағы адам дейді. Ва мардуду мин хайсу язуннул қабул. Және әдепсіз адамның осы амалдар қабыл болып жатқан шығар дегеннің мәселесінде де ол адам қателеседі дейді. Демек амалдарымыз қабыл болуының басында да не болу керек екен бауырлар? Әдеп деген болу керек екен. Енді мына шейх кітаптың барысы бойынша осы әдеп мәселесін Алла субхана ва тааляға пенде әдеппен болу мәселесін бастады, тақырыбын Алла Тағаладан бастады. Бұдан кейін бірнеше тақырыбымыз бар осы әдепке қатысты. Яғни әр нәрсенің өзінің әдебі бар. Енді сол Алла субхана ва тааляға пендемен қарым қатынас әдебінен бұрын тағы бір екі мәселені келтіріпті. Абу Язид аль-Бастуми радиаллаһу анху айтады: "Усифа ли абидун фа қассату зиратаху".
Bir kısı jayında menin bir adamdı maqtadı birewler deydi. Palenşe degen awılda osında bir kısı var. Sonday onday dep öte jaqsı sipatlar men meni sol adamğa baruumdı qızıqtırdı deydi. Mına kısı özü negizinde ğalım adam. He? İmam Bassu Umar Adalxan oqun. Bilesiz mi bu kısı jayında? Bu İmam Bassu Umar Adalxan oqu kısqa nusqa ayta salayın. Tüs көреді. Tüs. Енді ғалым болған адам tüs көрген. Түсінде бір шіркеуді көреді. Күніге сол түсті көре береді. Күніге ұйықтадым дегенше сол шіркеуді көре береді деген. Және оған сол шіркеуді айтады. Сол шіркеуден ішінен Алланың бір несін деп айтайықшы. Бір кереметті көрмейінше шықпайсың дейді. Бір оқиға болады саған. Қажаптанадын. Сол көрмей тұрып шықпайсың дейді. Көнеге сол түсті көре береді екен. Кейін бір күні барады сол іздеп, е, сол барайыншы сол шіркеуге деп. Сол шіркеуге барса, сол өздерінің жаңағы құлшылық қылатын күндері болып шығады жаңағы. Насрани діндерінің, олар жексенбі күнгі таңдаған, олардың өздерінің құлшылық қылатын үрдістері жексенбі күн болады. Сол жаңағы өздерінің діни рәсімдерін жаңағы жүргізетін сол кісі поп деп айтылады. Сол бастамай тұрып алады. Кейін, неге бастамайсыз? Уақыт өтіп баратыр енді. Келді, бастасаңыз, бәріміз түгел жиналдық қой деп халық айта бастайды да, келген кісілер. Сол кезде жаңағы кісі айтады. Араларында Мұхаммедтің бір адамы келіп тұр дейді. Ол шығып кетпейінше мен бастамаймын дейді. Кейін жаңағы кісі бір-біріне қарап, ондай адам жоқ арамызда. Кім ол? Қайсың десе, жаңағы кісі қолын көтеріп менмін дегенде, сол имам бастамай болған. Кейін сұрайды, оның Мұхаммедтің үмбеті екен қайдан таныдыңыз дейді. Мен оның жүзінен, маңдайынан сәжденің белгілерін көріп тұрмын деген да, жаңа поп. Сол үшін оның арамыздан кетіп қалсын деген. Кейін жаңа дау-дамай болады, ана шық дейді, ол шықпайын дейді. Ең түсін айта алмай тұр ғой. Ол жерден бір кереметті көрмейінше не істеме деп айтқан оған, шық кетпе деген, сөйле бола бер деген. Кейін анау өздерінің жаңа адамдарымен жамағат деп айтайықшы енді. Сол шіркеудің жамағаттары мен жаңағы арасында ол шығасың дейді, алар шықпаймын дейді. Кейін жаңағы шіркеудің басшысы жаңағы дау-дамайдың бәрін басы мен тоқтайық жарайды дейді. Шоламай бір бітімге келейік дейді. Сөйтіп имам басшы ұйымға айтады, жақсы мен сізге сұрағым бар дейді. Сол сұрақтарға жауап бере алсаң, онда арамызда қаласың дейді. Егер жауап бере алмасаң, онда өз еркіңмен шығып кет. Келісесіз бе дейді. Жарайды дейді. Сөйтіп жаңағы кісі біреуден 14-ке шейін тізіп отырып сұрағы өзі сонда жалғасымды сұрақ болады бірақ. Бір екіншісі жоқ не нәрсе, екеу үшінші жоқ не нәрсе, үш төртінші жоқ не нәрсе, бес алтыншы жоқ не нәрсе осылай нешеге жиналып барады? 14-ке апарып жалғасымды сұрақтың өзі тұр сондай. Соны жауап бер дейді. Егер жауап бере алмасаң онда ренжімен шығып кетесің дейді. Жарайды. Кейін имам басшы Радаханов айта бастайды. Бір екінші жоқ деген Алла дейді. Екеу үшінші жоқ нәрсе бұл не күн мен түн дейді. Күн мен түн. Үш, төртінші шоқ деген, төрт, бесінші шоқ деген ана төрт кітапты айтады. Бес, алтауы жоқ деген, алдын, бес мезгіл намазды айтады. Осылай бәрін айтып келе береді ол кісі. Осылай, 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 11-ге барған кезде ана Юсуф Алейхиссаламның бауырларын айтады. Сөйтіп, жалпы бәрін толық жауап береді жаңағы кісі. Мен бұл ол кітаптан оқығаныма сіздерге айтайын, мен 2012-де оқыған бұл мәселен. Кітабымда бар. Қазір есіме түскен айтып отырмын. Имам Бастыми жайында. Сөйтіп кейін имам Бастыми Радаханов бәріне жауап береді. Ана кісілердің бәрі қайран ана жерде. Не деген ғажап білім мына кісіде деп. Бәрі ана кісіге былай әдеппен қарап мәміле қыла бастайды. Кейін имам Бастыми жаңағы поп қайтады. Мен сізге бір ақ сұрағым бар деді. Бір сұрағым бар. Соған жауап берсеңіз деді. Мен шығып кетемін деді. Жауап бере алмасаңыз, онда мен қаламын деді. Жарайды, айтыңыз, бірақ сұрақ, мен сіз жаңа бітіп 14-ке алып бармаймын деді, бірақ сұрақ қоямын деді. Айтыңыз, жәннаттың қақпағында қандай жазу бар деді, соны айтыңыз деді. Жәннатқа келген кезде жәннаттың қақпасының алдында қандай жазу бар. Сөз жаңағы кісі үндемей тұр, ары үндемейді, бері үндемейді. Анау жамағаты жаңа кісінің. Бір-біріне қарап, сөйтіп, ақырында дауыс көтере бастайды жаңа кісі. Жауап бер, мынаның алдында біздің жүзіміз жерге қарап қалды ғой. Сен 14 сұрақ қойдың бұған.
Bәріне жауап берді. Сен саған біреу ғана сұрақ қойып отыр. Білмесеңіз айтыңыз десе, жоқ білемін дейді. Е, айтсаңыз сонда десе, егер мен қазір оның жауабын айтсам дейді, сендер мені мынамен қосып қосақтап дейді. Қуып шығасыңдар мына жерден дейді. Сол үшін айта алмайдырмын дейді. Е, уайымдама, біз сізбен біргеміз. Айтыңыз, сізді қолдаймыз деп жаңағы сонда сөздер айтады. Сөзі жаңағы сайдады. Cennetin kakbasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah degen söz var dedi. Allah'dan başka kuday yok. Muhammed onun elçisi degen yazı var dedi. Sözüp jağaqsın jamaqatı E ol söz biz aytpaymız qoy dedi. Demek cennetin kakbasında son sözde aytpağan adam kira almay ma sonu dedi. Aqiqat solay dedi. Yani son aytqan adamlar qana son ayt kirip ketetin esik ol dedi cennetin kakbası. Е жамаатты біз олай айтпаймыз ғой деді. Негізінде айтпаған адам кірмей ме сонда десе, "Я, ақиқат солай" деді. Онда айтайық деп бәріміз дейді. Ақиқат сол болса, яғни соңғы тұрақталған жеріміз жәннат болса, бәріміздің өмірдегі ниетіміз, мақсатымыз соған кіру ғой негізінде. Деп Алланың қалауымен жаңағы поптан бастап бәрі сол калима шахада айтады сол жерде. Дінді қабылдайды. Сөйтіп сол шіркеуді мешітке айналдырады. Сол мешіт тарихта тұрған мешіт ол. Сондай бір керемет болған осы кісінің бойы өмірінде Иман Басы Умар Адарханұлының заманында өз сол оқиғаның ішінде өз кісі болған. Сол Абу Язид Аль-Басы Умар Адарханұлы айтып жатыр. Сөйтіп маған дейді, жаңа қайттан тақырымызға оралайық. Маған бір пәленше жайында біреу сипатта мақтай берді дейді. Пәленше деген бар. Ол адамды көріп жолыққым келді дейді. Бар ғой солай. Сізге біреу жайында бір жақсы жаңа айтса, барып көргің келеді, жолыққың келеді, әңгімелескің келеді, әңгімесің тыңдағың келеді, не айтар екен деп. Фарайтуху қод басақа фи джихадл қибла. Сөйтіп жаңа кісіге жолықтым дейді, іздеп барып, арнайы барып, зиярат еттім дейді жаңа кісіні. Сөйтіп әңгімелесіп тұрсам дейді жаңа кісіге, қыблаға қарап тұрған жақ қарап түкірді ана кісі дейді. Жаңа барға, іздеп барған әуле деп көріп, іздеп барған адам бар ғой. Әңгіме барысында қайда қарап түкірген? Мен осылай құбыла болсам, мына жақ қарай. Сол құбылаға қарап түкіріп қойып, мен әңгімелесіп тұр дейді ана кісі. Фаражату ан зияратаху лиянаху ғойры мәмун алі адабин адабіл шариа. Фәкайфа якуну мәмунан алі асрар. Сол кезде, өшірден әңгімен доғарайып, айып етпесеңіз, мен қайта берейін ауылыма, деп айттым дейді. Сөйтіп жаңа кісі, неге қайта бересіз? Десе, өйткені сіз шариғат мәселесінде әдепсіз мәселе жасап жатсыз. Яғни шариғаттың ішіндегі сырларына хикмет мәселесінде мүлдем әдепсіз қыласыз ба деп қорқамын, сол өшірден тоқтай салайық деп мен қайтып кеттім дейді. Яғни одан ешқандай ғылым алмаған айтып тұр, ешқандай бір білім сұрақтың жауабында мен алғым келмейді дейді. Неге? Ол адам не істеп тұр? Әдепсіздік қылғандықтан дейді. Көрдіңіз бе, ғұламалар осыған шейін қатты мән берген. Яғни барынша әдепті адамдардан білім алуға тырысатын еді. Жақсы. Енді Алла субхана ва тааланың мен пенденің, яғни пенде Алла тағалаға әдеппен мәміле қылуымыз керек екен. Бірінші тақырып осыдан бастады. Пенде Алла тағалаға әдеп мәселесінде бірінші мәселе: "Айюқир аль-ашя фи махалиха ва ясиру маха аля сайриха". Бірінші мәселе Алла мен әдеп болып есептелінеді екен, біздің қазір күндегі осы болмысымыз бар ғой. Қазір күндегі жағдайымыз деп айтайық. Немесе қазір күндегі осы күндегі көріп жүрген өзіміздің деңгейіміз бар ғой. Біреу үйленді, біреу бойдақ, біреу бай, біреу кедей, біреу ауырып жатыр, біреу денсаулығы бар, әртүрлі сынақтар бар ғой. Яғни осыны осы қалпында қабылдау бұл Аллаға деген әдебіміз екен біздің. Яғни күніге жылап сықтай бермей, шағымдана бермей, бірінші әдеп осыдан басталады дейді. Яғни біреуге ауруды берген кім? Алла ғой. Оның емін де беретін Алла субхана тағала ғой. Бірақ оны ауыртып жатыр, бірақ сізді ауыртпай жатыр. Оның ауырып жатқанда оған қайыр ғой негізінде. Яғни Расул салам айтады, тіпті ауырып сауыққанға шейін адамның күнәсіне кафарат болады дейді. Алла субхана тағала Анам сүресінің 13-ші аятында айтады: "Уалау шаа раббука ма фаалу фадаркум ва ма яфтарун". Алла субхана тағала
Ma faalu. Allah Teala senin Rabbin kalasa dedi. Senlerin istep atkan hallerinde osılay kaldırdı. Kalasa senler damıtadı. Kalasa özgertedi dedi. Demek bizim kaz öz halimizde ömürge biz yer azamat bop kelibimiz, juvayımızın ayel kisi bop kelibi, ballarımızın boluu, nemese ballarımızın bolmauı. Bunun bäri tikeli Allah Taala'nın katısı bar ekenin aytıp jatırmız jerde. Әрине, пенде ақылды болу керек, тақуалықпен қаз келесі басшы да айтады. Бұл деген сөз енді, демек мен тағдырым осы екен деп атқан мәселе емес бұл жерде. Яғни ауырып атқан болсам, демек тағдырымда осы деген ол басқа тақырып. Абай атамыз айтады ғой, Алла Тағала ауруды жаратты, бірақ сені ауыртқан жоқ дейді. Е? Оны қазақ не дейді? Ауру астан, дау қарындастан дейді. Ауруды Алла жаратқан, дұрыс. Бірақ ауыртқан кім сені? Алла емес деп отыр Абай атамыз. Немесе Абай атамыз тағы сөзінде соны жалғастыра айтады, Алла кедейлікті жаратты, бірақ Алла сені кедей қылған жоқ дейді. Жалпы байлық кедейлікті Алла жаратқан. Бірақ сені кедей қылып отқан кім емес? Алла емес қой дейді. Өзің жалқаусың, өзің жұмысқа барғың келмейді, еңбек еткің келмейді, иә, жүргің келмейді, барғың келмейді. Сөзіне Алла мені сүйіп жаратты, кедейім деп айтпай деп отыр. Немесе темек шегесің, наша шегесің, арақ шегесің, ауырасың. Алла мені ауыртты деп айтпа деп отыр. Дұрыс, ауруды Алла жаратқан. Бірақ сен ауыртқан Алла емес деп отыр. Енді айтып отқан мәселе не мәселе бұл? Демек біздің осыған дейінгі әрекет қылып отырмыз, себебін жасап отырмыз, денсаулығымызға қарап отырмыз. Соған қарамай, тағы бір өзгерістер болып отқан болса, біз сол қалпында Аллаға оны Аллаға шүкір тәуба деп біз соны сол күнде қабылдауымыз керек. Соны айтып жатыр. Бұл Аллаға деген неміз біздің? Аллаға деген әдебіміз дейді. Бір хадис құдісте келеді. Алла субхана ва тааля айтады дейді. Ей пендем, сен бүгін ризығың бар ғой сен. Иә, ризығың жеткіздің ғой бүгін. Бүгінгі. Сен бір жылдық ризығыңды сұрай бермесеңші менен деп айтады дейді. Өткені мен сенен ертеңгі намазды бүгін парыз батқан жоқ қой деп айтты дейді. Қараңыз, ертең намаз парыз ғой, Алла нәсіп етсе оқимыз Құдай қаласа. Бірақ ертеңгі бір жылдық парыз болған амалдарды Алла бүгін бізге талап етіп жатқан жоқ қой. Яғни бүгін 5 мезгіл намазының орнында болды. Сол сияқты бүгінгі ризығыңды бердім ғой дейді Алла Тағала. Мен алдым ғой енді. Мен ризығыңды алдың, қарның аш емес, киімің бүтін, қарның тоқ. Бүгін жақсы ғой жағдайың, алхамдулилла. Енді қалған уақытыңды енді дұрыс жаққа пайдалансайшы уақытыңды, білім ал, ізден, өзіңді дамыт. Ал ертеңгі ризығың ол басқаша болады. Өгізді намазыңда парыз басқаша болады, ертеңгі және ризыңда басқаша болады деген мағынада келеді. Ал біздер не істейміз? Біздер болашаққа кетіп қаламыз. Болашақтың уайым қайғысын бүгін жеп атқандар бар. Бүгін. Әл бір жылды жететін азығы бар адамдар бар. Бүгін шаш ағарып жатыр сол адамның. Уайымдап ше сон. Жоқ, сен бір жылдың ұмытып кетін. Сен бір жылдың уайымдама. Ғұлама айтады, мұсылман адам құс секілді болу керек дейді. Құс таңертең ұшып кетеді екен, кешке шейін халал әтеу бір жейтін ризық тауып, балапандарын аузына салып, қарнын қамп етіп, риза болып, бүгін тоқпыз деп айтады екен. Ертеңгі ода запас жоқ екен, құстардың халал дейтін жоқ екен енді. Жинап қоятыншы. Ол тек қана аузында ғана сол несі бар, соны алып келіп баласына береді, өзінің қарын тойды, болды. Жат ұйықтайды екен, тыныш. Ертең қайтадан сол жұмысқа кетеді, кешке ризығын алып келеді, алхамдулилла. Соны ғұламалар сол құсқа адамды теңейді де, демек бүгінгі халімізге біздер оны кәдімгідей қуанышпен Аллаға рахмет айтып қарсы алуымыз керек. Иә? Өткен болашақта ғайып Алланың еншісіндегі нәрсені ғой. Біз қазір уайымдасақ, жүзімізде күлік болмайды онда. Қабағымыз еш ашылмайды онда. Ертеңде бір апта алдын, бір ай болатын нәрсені примерно есептесек қазір, біз бір-бірімізді көргіміз келмей қалады. Қабағым түсіп кеткен, көңіл күй жоқ. Не болды? Анау болып жатыр, мынандай болып жатыр, қымбатшылық болып жатыр, девальвация болайын деп жатыр, андай болайын деп жатыр. Қоя тұр оны. Сен бүгін жағдайың қалай? Бүгін именно. Бүгін енді нормально. Болды, бүгін есіп жүрсейші, қайта күліп жүрсейші. Ертеңде жағдайың жақсы болады иншалла. Тағы да күліп жүр. Үшінші күн тағы да келеді ме? Тағы да күліп жүр иншалла. Ал болашақ ол кімнің еншісіндегі мәселе?
Allah Subhanahu Taala'nın inisindeki mesele. Oğan biz kıralmayız. Allah Teala da hadis-i kudüs'te. Hadis-i kudüs degen ne bolar? Hadis-i kudüs degen bu Peygamber Aleyhisselam'ın sözümen aytıldı da mağınası Allah'ınıkı. Сол жерде Алла Тағала бай деп айтты хадис кудисте: "Мен лам ярда би қадаи, ва лам ясбир аля балаи, ва лам яшкур фи ниъмаи, фалирахил ман мин тахта самаи, ва лиятахиз раббан сивай." Кимде ким, Алла Тағала айтып жатыр, кимде ким менің сынақ үшін жіберген ауруыма шыдай алмаса, басына жіберген қиыншылыққа сабыр ете алмаса, берген нығметіме шүкірлік ете алмаса, онда менің жаратқан мынау аспан жерден шығып кетсін дейді. Яғни мен территориямнан кетіп қал дейді. Мына аспан жер кімдікі бұл? Алланікі ғой. Сол менің аспанның астынан кетіп қалсын дейді, басқа жаққа кетсін де, сөйтіп өзіне менен басқа өзіне құдай тауып алсын дейді. Иә? Бұл хадис құдісте келген мәселе. Осы бірінші мәселе, бауырлар, біз тағдырымызға разы болуымыз керек. Әрекет жасаймыз, себебін жасаймыз. Бірақ сол жағдайымызға разы болайық. Алхамдулла. Шүкір. Уақытша өмір. Ахирет мәңгі. Біреуден ілгері, біреуден кейін әтір. Әрқайсымыз жағдайымыз әртүрлі. Біреудің байлығы болса да, зато сенде денсаулығың бар. Сенде тағы бірдеңе болмаса, екінші жағдайың бар. Осылай ғой. Осылай. Алла Тағала бір адамға үйіп төгіп ішінесе бермейді. Әрінге кішкене-кішкене бірдеңе беріп қойған. Біреудің денсаулығы бар, біреудің байлығы бар, біреудің тағы бір мүмкіншілігі бар, біреудің тағы көке жәкесі бар, біреудің көрші жақсы, біреудің әкесі жақсы, біреудің қатыны жақсы, біреудің баласын жақсы қылып береді. Әртүрлі. Яғни әркімге Алла Тағала жаңағыдай да күйіп кететіндей түк жоқ та ешкімде. Е, мына жағың болмаса мына жағың бар ғой сенің. Сенде мынау нәрсе анада жоқ бірақ. Деген сияқты бүйтіп қарасаң өміріңе не боласың, риза боласың. Аллаға шүкір екен ғой деп. Демек, бірінші мәселе не екен? Аллаға пенденің алдындағы әдебінің бірінші мәселе не екен? Бүгінгі болып жатқан болмысыңа разы болып жүру. Болды. Күліп жүр болды. Өткен бұл өмірде, бауырлар, не жоқ? Төрт құбыласы тең, уайым қайғы жоқ адам болмайды. Аятта, ертең Алла нәсіп етсе, Алланың құзырына барған кезімізде, иншалла, жарық жүзбен баруымыз нәсіп етсін. Уаля хауфун алейхим уаля хум яхзанун деген аяттар көп қайталанған Құранда. Мағынасы, оларға қорқыныш болмайды, және үрей болмайды деген екі аяттың басын қосты. Осы аяттың тәпсіріне ғұламалар айтқан. Өткен адам дейді, адам, өткен өмірінен қорқады дейді. Алланың құзырына барған кезде білесің ғой, қалай өмір сүргеніңді, не айтқаның, бәрі көз алдыңда ғой. Сонда адам не істейді екен? Қорқады екен. Және болашақ алдында келе жатқанда да үрей болады екен адамда. Міне қыс келе жатыр, қыс қалай болады екен? Анау қымбаттап жатыр, мынау қымбаттап жатыр, қалай болады екен? Үрей бар ма? Иә, үрей бар. Осы қорқыныш өткен шағың мен болашақ жаңағыдай үрейіңді Алла Тағала екен қосып айтқанда, оларға қорқыныш та болмайды. Үрей де болмайды дейді жәннат дейді Алла Тағала. Яғни ойында ба? Ояқтың несі, ояқтың жүйесі мына өмірдегідей өткеніңнен қорқып, болашағыңнан үрейленетін өмір емес ояқта дейді. Білесіз ба? Демек, ол сояқтың өмірдің несі екен, төрт қобылаң түгел, уайым қайғысы жоқ мәселе, ол қай жақта ғана екен? Жәннатта ғана екен. Мына өмірде ондай адамның өзі жоқ бауырлар. Патшаңда өзіне жараса қорқынышы бар, өзіне жараса үрейі бар оның да. Байдың да, кедейдің да, ғалымның да, бүткіл адамзаттың несі бар, осы екі нәрсе қатар жүреді. Өткеніңнен қорқасың, болашағыңда не істейсің, үрейленесің. Үрей бар. Қалай болар екен? Біреу кәсіп бастап жатыр, қалай болар екен? Қорқып жатыр ғой. Қалай болады? Жүре ме, жүрмей ме? Ең жүргізіп жатса тағы бір сынақтар келеді. Тағы қорқады. Не болар екен? Сол екеуін Алла Тағала қосып айтқанда аятта. Уаля хауфун алейхим уаля хум яхзанун. Ана өмірдегі сияқты өткен шағынан да қорықпайсыңдар, болашақтарыңнан да үрейленбейсіңдер дейді. Ал мына қысқа өмірде бауырлар, ол нәрсе табиғи нәрсе, бойымызда жүре береді ол нәрсе. Абу Усман деген кісі айтады. Мунзу арбаина сана ма ақамина Аллаху Тағала фи халин факарихтуху. Уала нақални иля ғойрху фасақаттуху. 40 жыл болды дейді. 40 жыл болды. Мен
жағдайым мен ойлағандай Алла Тағала оны өзгертіп жақсартқан жоқ дейді. Жағдайымды. Иә, күнделікті жағдайымды. Мен оны бірақ сол күнімді нәпсіме қарасам, нәпсім жек көреді дейді менің өмірім. Осылай өмір сүріп жатқан күн көрісімді, күнделікті неге анада жоқ, бар, неде менде жоқ деген нәрсені ойласам дейді. Мен нәпсім жек көреді ол өмірімді дейді. Күнделікті қазір өмір сүріп жатқан күнімді дейді. Бірақ осылай келе жатқан неше жыл болды дейді? 40 жыл болды дейді. 40 жыл болды дейді. Бірақ Алла Тағала осы 40 жыл ішінде бірақ денсаулығымды да сыр бергізген жоқ дейді. Ойлаңызшы, 40 жыл бойы мен әлі формадан дейді бірақ. Яғни мына жағым неттегенмен мына жағымнан Алла күш қуат беріп қойған дейді. Байқайсыздар ма? Біз бала кезімізде богатый тоже плачет деген кино көретінбіз. Көргенсіздер ма? Байларда жылайды деген киноның атын солай қойған да. Кейін қарасақ шынымен байларда жылайтын моменттер көп екен оларда да. Яғни Алла бір жағынан беріп қойған, бір жағынан қысып қойған. Сені мына жағынан қысып қойды, мына жағынан беріп қойған ғой. Не дейді? 40 жылдан бері іштерім ауырған емес дейді. Тісім сырқыраған емес, балтырым сыздаған емес дейді. Бірақ 40 жылдан бері мына өмірім қарапайым, әйтеуір күнделік жейтін тамағым бар, осылай келе жатырмын дейді 40 жылдан бері. Былай өзгерейін десем, өзгере алмаймын дейді, әрекет қыламын дейді. Сөйтсем Алла Тағала мені 40 жыл бойы мына жағымнан байытып қойған екен дейді. Оны қазақ не дейді? Денсаулық, терең байлық дейді қазақ. Енді денсаулығы бар адам ең бай адам ғой негізінде. Дұрыс па? Денсаулығың болса ең бай адамсың сен. Ана бір кісі, бір жігіт өміріне осындай шағымдана береді екен. Неге кедеймін, неге ондай жоқ, неге жеп, неге мәшін білмеймін, неге үй соқпаймын деп айта береді екен да. И дұғасында көп айтады екен соны. Сөйтіп түсінде адам кейіпінде бір періштені көріпті жаңа кісі. Түсінде. Әңгімелесіп, сен ба күніге Аллаға шағымдана беретін деген ғой. Енді деп ана айтқан ғой түсінде. Жақсы депті. Онда депті, сен нең шығарамыз депті. Көзің сатасың ба деген ғой. Көзін қаншаға бағалайсың деп сұрады дейді түсінде дейді. Аузына сыйған айт деп айтты дейді. Ана жігіт айтады, мен айта алмадым дейді. Көзімнің көріп тұрған мынау жанарын құнын қоя алмадым дейді. Айт енді бір суман қанша? Айта алмадым дейді. Аяғыңды қаншаға сума бағалайсың? Оны да айта алмадым дейді. Енді бар ғой сумалар, айта алмадым ешқайсысын дейді. Ол ойындағы суман қарасам, ол аз болып тұр дейді де аяғым алдында. Көзіме бір суман айтайын десем бір санды. Ол аз болып тұр дейді. Яғни көзім одан да қымбат екенін мен біліп тұрмын дейді. Сөйтіп бүткіл мүшесін ана нетіп шыққан ғой мына жерде. Соңында айтты дейді, сен бай адам екенсің ғой дейді, айтты дейді. Шошып ояндым дейді. Тұрдым да Аллаға тәубе етіп кешірім сұрадым дейді жаңа жігіт. Неге? Қарасам мен шын бай адам екенмін дейді. Денсаулығым бәрі орнында. Содан кейін шағымданбайтын болдым дейді, жұмыс істейтін болдым дейді. Әрекет қылып жұмысқа тұрып орын әрмен қарай кәсіп дөңгелетіп иә екінші әдебі алла субхана тағаламен яғни пенденің әдебі алла тағалаға иза ақамахуллаху фи халатин мин ахвал фала йастақируха ва ла йатлубу лхуруж минха иля халатин ухра екінші әдебі пенденің алланың алдындағы алла субхана тағала бізді қазір болмысымызды жағдайымызды күнделікті өмір тіршілігімізді осылай берді ма енді мұсылман адам сол тағдырына разы болып одан шығатын жолға яғни Аллаға разы болмай шығып кетуге әрекет жасамау керек бәлкім соны разы болып әрмен қарай оны алып кете беру керек мысалы біреу дәрігер қылды Алла тағала дәрігерді кім дәрігер қылды Алла ғой иә сол дәрігерлікке Алла жаңағы нәрсені жүрегіне салды оның істеп жатқан анау хирургтардың жұмысынан сен қашып кетесің бірақ олар рахаттанып істейді соның жұмысын сол жерде отырып тамақ ішіп алады еще және де қарны ашып обед ішіп алайық деп мысалға да демек олар сол нәрсесімен сұралады қияметте оны тастап кетуге болмайды зарплатам аз тағы басқа деп бәлкім күнкөрісі аз болса тағы қосымша бір жұмыстарды істеп қоюға болады бизнес ашып қойсын тағы бірдеңе ашып қойсын бірақ қияметте осы кәсіпті алуға соған берген еді немесе мұғалім балалар оңай емес 30 бала алдында отыр өзің балаңа кейде білім беруге нең шыдамайды сенің жүйкең шыдамайды енді біреудің балаларын 30 баланы жинап алып сабақ беру оңай емес ұстаздық қылу оңай емес
Бірақ Алла Тағала соған жүрегіне салып қойған, соны берген де ұстаз қолда. Ол кісі де сол әттең ұстаздықты жақсы көремін. Бірақ мына күн көріс қиын болып тұр ғой деп тастап кетуге болмайды дейді. Содан сұралады. Ал қосымша бірақ жаңағыдай амалдар істесе болады. Міне екінші әдебі не екен? Алла Тағаланың, яғни жазған тағдырындағы болмысынан адам не істемеу керек? Қашпау керек. Иә, оны мұсылман адам соңына шейін алып кете береді. Бір күн былай болады, бір күн былай болады, бір күн қуаныш болады, бір күн қайғы болады. Кез келген адам өмірінде бар ол нәрсе олар. Әр адамның өмірі күн мен түн секілді былай жүреді. Оны былай түсінеді, шейх айтады. Изакан азаб ла ятаманна тазауж. Бойдақ адам дейді, бойдақ жүрген адам, бойдақ. Үйленем деп әрекет қылмасын дейді. Не деген ол? Мысалы студент. Істеу керек ол адам. Бойдақ. Оқу керек қой ол. Жоқ, оқып жүре берейін мен, бірақ параллельно үйлене берейін мен. Деп өзің оқып атқан жағдайынан қашпасын дейді ол. Мынаққа кірмесін деп атыр. Бұл Алланың қазір саған беріп тұрған мүмкіншілігі дейді. Сен Алламен әдеппен мәміле қыл дейді. Сен қанша Алладан сұрап жүріп оқуға түстің ғой сен. Иә? Әкеңді көндірдің, мамаңды көндірдің. Осы оқуға түсейінші мен. Осын алып кетемін мен деп. Енді оқуға түсіп алғаннан кейін істемеу керек енді қыздарға қырындама енді. Сен қыздармен отырма телефонды бүйтіп түнімен деп атыр. Не істе ол уақыттарда? Не істеу керек? Не істеу керек? Намаз оқу керек. Жоқ, намаз оқып болды ғой онда. Құптан оқып болды ғой. Енді не істеу керек? А? Ұйықтау керек, дұрыс айтады. Ұйықтау керек. Түнде ұйықтау керек, қаңғырмайды түнімен. Ұйықтау керек ол студент. Сөйтіп таңертең қайтадан жаңа несімен білімге кірсін дейді. Демек бойдақ адам бойдақшылық өмірден қашпасын дейді. Ол сондай бір кезең ол. Иә? Енді Аллаға шүкір қазір отбасылық, бірақ бойдақшылық өмірімізді ойласа көзімізге жас келіп қалады дейді ғой, иә? Бақытты кезең екен ғой деп. Иә? Ол сондай ғой. Алла Тағала кезең-кезеңімен бір сондай қызықшылықтар беріп қойған да. Балалық шағымыз өзіне алдында бір кезең еді. Одан кейін жаңағы жігіттік шағымыз бір кезең болды. Сол кезеңде жүрген жігіттер соның қадірін білсін дейді, одан не істемесін? Қашпасын дейді. Бірақ қашпасын деп атқан жаңа әдейі ашып мысалдармен айтып жатырмын. Яғни студент па, оқуын аяқтап алсын. Жақсы оқуға уақытын бөлсін, қақысын берсін. Кейін уақыт келген кезде, үйленетін уақыт келген кезде үйлену керек та, енді өзі де қашпау керек та. Жоқ, мен тағы жүре тұрайын демесін. Яғни әр нәрсе кезең-кезең келген кезде Аллаға деген әдебің болсын сен дейді. Одан кейінгі иза канал мутазаважан ла ятаманна алфирак. Ал үйленгеннен кейін айырылысуға асықпасын дейді. Бірінші үйленуге асықпасын, бойдақ кезде мынаның бәрін оқып ал, бір жасқа жет, үлгіресің бәрін. Үйленетін жасқа келдің ба, енді үйленген үйленді ғой, некесі қиылды. Біреудің аманат қызын алды, гүлде қып алған қызын мұзда қып жіберме енді сен. Енді неге асықпа сен? Енді оны жіберуге сен ешқашан ойыңа кірмесін. Оны ғұламар айтқан, оны өзің соққан ғимаратты өзің бұзба деген ғой. Иза кана фақиран ла ятаманна алғани. Бір адам кедей болса дейді, онда бай болуға армандамасын дейді. Қаз соңында ашады бәрін. Армандау деген не, әрекет деген екі нәрсе екен. Кедей адам не істемесін? Бай болуға былай армандамасын дейді, қиялдап. Армандаса не болады? Яғни идеясы бай болу. Ол не істейді енді? Соған әрекет қылады да барады да кредит алып машина мініп алады. Қарызданады. Жағдайы одан бетер қинала бастайды адам. Кредит деген тегін беріп жатқан ақша емес қой. Өсіммен арам ақшаны қосып береді саған. Сен сол арам ақшаны сосын орын жауып жүресің. Сосын бәлкім оның баяғы күн жақсы етті, өзі де кейін мойындап қалады соңында қиналған кезде. Е, баяғы күн жақсы еді мен дейді. Тыныш, уайым жоқ, қайғы жоқ. Тұр. Біреуден ілгері, біреуден кейін еді дейді. Иза кана ғаниян ла ятаманна алфақр. Егер байлыққа қол жеткізгеннен кейін дейді, адам бай болады ғой, Құдай береді өзі уақыт-уақытымен, кезең-кезеңмен ғой бәрі. Онда ол адам
Сол кедей болды армандамасын дейді. Бая кедей күнім жақсы еді менің деп. Шын байлыққа келді оған, Алла берді. Қараңыздар, Алла мен әдеп қалай болу керек пенде арасында. Яғни сен кедей болған кезде Аллаға разы бола берді батыр. Кейін байлыққа жеткізеді ғой, Құдай сені бай қылады. Сөгіздер не істемеген сен? Енді мына жақты армандама депті. Бая күнім жақсы еді. Мына байлық деген бұл барып тұрған бұл сондай екен ғой бұл. Бұл ондай екен ғой деп ондай налынба дейді. Оны сол күнде қабылда сен. Алхамдулилла Алланың бергені деген біліммен, жол жорығымен, халал жолмен келген байлық, халал жолмен кетіп жату керек та. Онда ол жақсы болады дейді. Иза кана сахихан ла ятамана аль-марид. Сау болсаң, ауруды аңсама дейді. Иә? Иә, анау пәленше ауырып қалған жақсы болды. Мә, мен де ауырып қалсам ғой, жұмысқа бармайтын едім мен де. Сіп жаңада пәленшені шығарып алып, демалып, үйде, иә? Деп ауруды не істеме дейді? Ауруды тілеме дейді. Сау адам ауру тілемесін. Иза кана маридан ла ятамана сиха. Ауырып қалған адам сауығып қалды тілемесін дейді. Құдай ауыртты сені, ауру келді. Өз оның сен қаласаң да қаламасаң да өзің бітетін мерзім бар, оны Алла өз бәрін белгілеп қойған. Сен бәлкім осы аралықта не істейінді? Көп дұға қып қал. Кешірім сұра, ата-анаңның Құдайды кешіруін сұра, бізді сұра, өзіңді сұра, елді сұра. Өткені ауру адам дұғасы қабыл болады. Айық кеткен кешін күнәсі кешіледі ол адамның. Айыққан екен бар, ол процесс тоқтайды. Yani күнәсі тоқтамай кешіліп тұрады ол адамның. Ойлаңызшы. Алла оны ауру жіберіп тазалап жатыр. Өзінің істеген қолымен, аяғымен барып істеген күнәсін Алла сүйіп тазалайды ол адамды. Ғұлама айтқан, егер күнә мына өмірде өсіп қиыншылықпен немесе аурумен тазаланбаса, ол қияметте отпен тазаланады деген. Яғни күнәні Алла Тағала отпен тазалайды деген. Ана қойдың басын құйған үйтеміз ғой, микробтар өлсін деп. Сол сияқты тозақта адамды пешті үйтеді екен. Отқа кірісіп қойып. Ана күнәден арылды керек адамды. Әптен бишаран күйдіріп, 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 күнәсі бітеді ғой. Одан кейін шығарады екен бишаран. Ойлаңызшы. Сол үшін ауырып жатқан адам неге асықпасын? Яғни жазылып кетуге асықпасын дейді. Бәлкім ол білсін, Алла Тағаланың рахматы, Алланың мейірімі түсті маған, ана пенделікпен істеп жатқан күнәмді кешіріп жатыр ғой деп, соны білу керек те адам. Сол арқылы көбірек дұға қып қалу керек, сол арқылы көбірек, иә? Дейді шейх. Енді армандау мен үміт деген екі нәрсе бар екен, енді үміт деген не нәрсе? Бір нәрсені мақсат қойып үміттену деген нәрсен хуа интизорын шай махбуб таясар лаху жамил асбаб дахила тахта ихтиярил абд валам ябқа сива ма ла ядхулу тахта ихтиярихи ай атаваккал хақ. Енді мақсат қойып бір нәрсені үміттену деген ол жақсы нәрсе. Яғни үміттенеміз, болашағымыз жақсы болуын үміттенеміз, иә? Бірақ бұл үміт деген қашан басталады? Себебін жасап болғаннан кейін дейді. Яғни бір адам байығысы келсе, бай болайын мен де, сол байлығыммен мен де қолым ұзарып көп сауап істеп қалайын, елге көмектесейін, ағайын туысқа көмектесейін деп сол үміттенсе, онда ол үміті жақсы дейді. Жақсы болады қашан, егер ол себебін жасаса дейді. Ал жатып алып жаңадай армандай беру оны атамани деп айтылады екен, ол жаман нәрсе дейді. Себебін жасап жатқан жоқ. Яғни бай болғысы келеді де кредитке орнады. Денсаулығы мықты болса ғой, спортсмен болсам ғой дейді, темекі шегеді барып. Кемейді де бір-біріне. Яғни сен айтып жатқан алдыңа қойып жатқан мақсатың мен күнделікті өзіңнің ниетің ұстанымың келмей жатыр дейді. Сондай тамани деп айтқан, тамани. Тек қана сенде бір қиял әшін. Ой, ондай болсам ғой, ой, мындай болсам ғой деп. Ал жаңада себебін жасап барып, мақсат қойып армандау, ол жақсы нәрсе дейді. Оған ұмтылу керек адам. Бай болғың келе ма, онда әрекет жаса. Кәсіппен айналыс, қиыншылығына сабыр ет, әрекет қыл, мамандармен кеңес, жолдарын сұра. Сөйтіп сөйтіп әрекет қыла бер, ғұлама айтады, есікті қаға берсе, есік ашылады дейді. Есік ашылады, иншалла. Бұл жайында пайғамбарымыз хадисінде айтады, лайсал иман битаманни. Иман деген тек қана жалпы иман, мына құлшылық, тақуалық жатып алып бір армандаумен болмайды дейді Расулалла алейхи салям. Қиялмен, армандаумен болмайды дейді Расулалла алейхи салям. Валекин ма вақара фил қалб ва саддақа хул амал. Бәлкім ол жүрекке орныққаннан кейін сыртқы көрінісі амалмен болады дейді. Тақуа болғың келе ма? Онда жүрегіңді тазала, дұрыс нәрсені ойла. Сөйтіп енді не істейді?
со тахвалыктын жолдорун амал менен истей баста дейди. Яны өзүң амал көрсөт. Сол кезде сен жетиске жетесиң дейт да Пайгамбар салам. Бирок жатып алып, э? Арманда ондай болмайды. Жана былай дейт экинчи хадисинде Al-Kays man dana nafsahu ve amele lamma ba'del mevut. Нагыз акылды адам дейди. Акылды адам. Нәпсісін тиіп, тірі кезінде. Жақсы амалдарды істеп, ертен өмірден өтіп кеткеннен кейін де соның жемісін жейім Құдай қаласа. Деп соған амал жасайды дейді. Ақмақ адам дейді. Уәлі ақмақ. Ман иттабаа нафсаху ва хаваха ва таманна алалла. Ақмақ адам дейді. Нәпсісіне беріліп, қылмысы жасап жүре береді дейді. Сіз үміт етеді, ертең Алланың алдында мен жүзім жарық болады иншалла. Мен жәннаттың төрінде боламын деп ойлайды дейді. Жоқ, ондай болмайды. Ол ақмақ дейді фанасы. Бұл хадис. Или мынандай, және бір мысал мен айтайын, түсіндірейін осы хадисті. Қазір мына біздің өміріміз, бауырлар, бұл егін егетін алқапта жүрміз. Иә? Егін егетін алқаптамыз. Көктемде егін екті, екі адам екеуі де жерді алды. Біреуі көршісі егін екті, жаңағыдай бәрін орнымен, суғарды уақытысымен, арам шөптерін шауып қарады. Жанында көршісі ол да жер алып алған, бірақ бармайды, жердің басына бармайды да, оны қарамайды да. Бірақ оның ниеті қандай оның? Құдай қаласа, мен де көршімен бірге күзде комбайнда апарып тұрып, мен де орамын бидай. Кім орады бидайды сонда? Қайсысы орады екеуінің? Біріншісі ме, екіншісі ме? А, сол біріншісі панасын бақтап отыр. Ол ақылды адам дейді. Ол ақылды адам жер алды, себебін жасады, дұрыс тұқым дән алды, екті, қарады, себебін бәрін жасады. Алла берекет берді, күзде әдемі бидайын орып отыр ол адам дейді. Екінші ақымақ дейді анау. Оған Алла мүмкіншіліктің бәрін беріп қойған, бірақ тек қана анау тәмәнни. Тәмәнни деген не жа? Тек қана армандай беру. Яғни жасағысы келмейді, бірақ армандай береді. Ей, Құдай қаласа, менде бәрі жақсы болады. Құдай қаласа, менде сен сияқты Алланың алдына барған кезде бәрі нормально болады. Ол ақымақ адам дейді, расында дейді. Неге ол? Істемеген, ешқандай дайындықсыз бара салған ғой. Ешқандай дайындық жоқ. Дайындық ол амал дейді міне. Демек, екі әдебін өттік. Бірінші әдебі не екен? Алла мен пенденің Алланың алдындағы әдебі. Біріншісі? Яғни, бүгінгі осы жағдайына, бүгінгі жетістігіне разы болу. Ауырып қалдың ба, әлхамдулла. Сауықтың ба, әлхамдулла. Үйлендің ба, әлхамдулла. Үйленбей жатсың ба, әлхамдулла. Балаң бар ма, әлхамдулла. Жоқ па, оған да әлхамдулла. Яғни, бүгінгі күніңе разы болу. Бір жаңа айттық, разы бол деген сөз қолыңды қусырып, телевизор көріп жат деп жатқан жоқ. Яғни, себебін жаса, әрекет қыл. Бірақ бүгінгі күніңе разы бол, күліп жүр деп жатыр саған. Екінші әдебі, сол бүгінгі күніңе разы болмай кет қама деп жатыр, ана тастап. Яғни, бастадың ба, енді аяқта еді. Соңына шейін алып бара бер иншалла. Алла сен соған дарын берді, соған қабілет берді. Дәл соның мамандығы игеретіндей білім берді саған. Қанша ұстаздар жаныңа жинап берді, қанша адам үйретті саған. Сол бәрін игеріп біттірген кезде, е қойшы мынаны, несі аз екен ақшасы. Деп тасай салып, ана базарға кетіп қалма деп жатыр. Яғни мынаны істей бер. Базарға бару керек болса, базарда қосымша істете бер біреуге. Бірақ мынадан сұраласың қияметте деп жатыр. Яғни мұсылман адам Алланың беріп тұрған нығметінен, Алланың беріп тұрған немесе сынағынан қашпайды. Мұсылман адам сол сынақпен бірге Алланың құзырына ішін кете береді осылай. Әлхамдулла, Алла мені осылай тағдырыма осы кәсіпті берген екен дейді. Немесе қатынымды осындай қисық қып берген екен дейді. Немесе қатынына тормыз жігітті берген екен деп қатында риза болады байына. Не істеймін енді дейді. Жарайды, әйел адам ақылды болса, кейде ақымақ еркек болуы мүмкін. Өткен плюс минус болады бауырлар. Ойлай бермеңіз, біз ғана плюсбіз деп. Кейде арамызда сондай жігіттер, минус жігіттер бар. Тормыз жігіттер болады. Оның қатыны плюс болуы мүмкін да, бірақ. Ол бүйтіп қалдыңдар ма? Екіншісін өттік, екіншісі не еді? Сол Алла тағаланың бүгінгі саған берген нығметінен, сынағынан немесе қиыншылығынан қашпайды мұсылман адам. Иә? Оны тастап кетуге асықпайды, немесе одан қашпайды. Бәлкім соған разы болады, бірақ себебін жасайды. Жаңа айтты ғой Расул салам, иә? Ақмақ болмайық, біз ақылды болайық. Қиыншылық келді ма, бұл қиыншылық сені шыңдайды негізінде. Кез келген қиыншылық ол саған негізінде тәжірибе. Оны сондай қиыншылық деп қабылдауға болмайды.
Сол қиыншылық сені оятады кейбір жағдайларыңда. Білесіз бе? Ұйықтаватқан жерінен оятады сен кәдімгі көзің бой ашылады сен. Соған бар қиыншылық болмағанда мүмкін сен тағы одан да үлкен қиыншылыққа кіретін едің. Алла Тағала сол кішкентай қиыншылықты беріп сен көзіңді ашып отыр. Сен қара жан-жағыңа, сұра маманнан. Сен дұрыс кетіп жатқан жоқсың деп Алла сондай ескертетін моменттер болады. Соны мұсылман адам бірақ қиыншылық болды ғой деп налынып, тастап кетіп қолын сілтемесін деп жатыр. Бұл Аллаға деген пенденің алдында әдепсіздігі бұл дейді. Әдепсіздігі. Үшінші әдебі, айякуна тасаруфу биллахи валиллахи ва миналлахи ва илаллахи ва хуа мақамы сидық. Үшінші мәселе, пенденің, Алланың алдындағы әдебінің үшіншісі, әрбір біздің сарптап атқан ақшамыз болсын, уақытымыз болсын, энергиямыз болсын, кез келген мәселе, бұл Алла үшін болу керек. Біреу мақтау үшін емес, айтса екен, көрсе екен емес. Пәленшенің баласы молодец екен деу үшін емес. Бұл кім үшін болу керек? Алла үшін болу керек дейді. Және уа мин Алла. Және сол мүмкіншілікті Алладан екендігін біліп істеуің керексің сен дейді. Яғни сен сонда жетістікке жетуіңге саған кім көмектесті? Кім денсаулық берді? Кім ақша берді саған? Кім саған осындай тыныш заман берді? Тәуелсіз мемлекет берді? Кім осы бәрін істеп тұрған? Алла ба? Демек Алла үшін істе. Және сол істеуіңге мүмкіншілік жасап атқанда Алла екенін біліп істе дейді. Соны біл, ол Алладан келіп тұр саған. Тіке Алла саған сәттілік, тауфиқ деп айтылды араб тілінде. Яғни тауфиқтың мағынасы сәттілік. Саған сәттілікті беріп атқан кім, оны да біліп қой дейді. Сен Алланың арқасында боласың дейді. Неге ескертіп отырмын мен сені? Егер бұл әдеп болмаған кезде адам мен деген сөз аузымыздан шыға бастайды ғой. Енді мен енді солай енді әрекет қылдым ғой енді. Елдің бәрі ұйықтап атқан кезде жүрдім ғой мен. Жұмыста болдым, іздендім, бала шағаның жүзін көрмегенге қанша болды, сендер келе салып не, дайын асыққа, не анау, дайын асыққа тық қасық дей ма, сондай бола қалған адамсыңдар деп әңгіме айтқысы келеді де, қой тоқта сен, өшірін тоқта енді. Дұрыс, сен игеріп атсың, бірақ игеріп атқан мен деп айтпа, сен себебін жасап атсың, дұрыс, молодец, шариғатын айтып тұрғанда сол, дұрыс ізден, себебін жаса, жоқ ізден, бірақ тауфиқ кімнен? Сен сияқты миллиондан адамдар ізденді ғой сен сияқты, бірақ бәрі сен сияқты шықпады ғой. Дәл сенің істегеніңді көп адамдар істеген уақытында. Қазір де істеп жатыр, ертең де істейді. Сен істеп жатқаныңды. Бірақ олардікі бәрі сен сияқты тауфиқпен болмады ғой. Неге? Өйткені Алла саған тауфиқ беріп жатыр. Яғни тауфиқ неге маманасы? Сәттілік. Сен соны Аллаға шүкір деп айт дейді. Әдебің болсын дейді сен. Яғни мен деген сөз қосып жібермейді деп айтады ол жерде. Яғни мен ғана кірістім, осы теманы мен ғана білемін. И мен ғана алып кетіп жатырмын. Жоқ, сен сияқты қанша адам бар өмірде? Қаншасына Алла сәттілік беріп жатыр, қаншасына бермей жатыр. Әр түрлі жағдайлар дейді. Мен осындай мойындаса дейді, ол адам шынында ол адам Алла Тағаланың алдында әдепті адам екен дейді. Фаиза аратта лака хаджата мин хаджати дунья вал ахира ва аратта ан туқди лака сариан фатубха биллахи ва ла тадубха би нафсик. Енді біреуге бір қажеттілік болады дейді, мына өмірінде немесе ақыретіне бір пайданы көздеп қажеттілік болған кезде, ол адам сол қажеттілігін тез арада орындағанын қалайды. Сөйтіп, Алладан талап, Алладаға жалбарынып сұрайды дейді. Е, Алла осындай нәрсе істейін деп жатырмын, немесе ақыретіме осы мешіт соғып жатырмын, сауабы болса екен, құзырыңда қабыл болса екен деп, Алладан үміт етіп, талап, яғни Алладан соны сұрайды дейді. Бірақ ешқашан өзің нәпсіңнен сұрама дейді. Яғни мен деп айтпа дейді. فَإِنَّكَ إِنْ طَلَبْتَهَا بِاللَّهِ تَيَسَّرَ أَسْرَهَا وَسَهَّلَ قَضَاؤُهَا وَإِنْ طَلَبْتَهَا بِنَفْسِكَ صَعَبَ قَضَاؤُهَا وَتَيَسَّرَ أَمْرُهَا. Сен Алладан сұрасаң ғана оған сәттілік дұрыс болады дейді. Ал нәпсіңді мен әрекет еттім деп Алланы сырып қойып өзің кіріскен деп ойлап қалатын болсаң, біріншіден ол қажеттілігің өтелмейді дейді. Екіншіден ол өте қиын болады саған. Үшіншіден Алланың алдында ол еш нәрсе емес болып шығады дейді. Ешқандай бір пайдасы жоқ нәрсе болып шығады. Не өзің пайдалана алмайтын, не біреуге бере алмайтын нәрсе болып шығады дейді. Ал себебін жасап Алла Тағаладан жалбарынып сұраған кезде Алла оған берекет беріп қояды, жаңағы кәсібіңе де басқа шаруаңа. Онда ол екі өмірде де пайдасы келетін амал болып шығады дейді. Ең маңыздысы қабыл болған амал болып шығады дейді.
Және ең маңыздысы сол жасаған амалыңды Алла Тағала басқаларға да сауапқа кенелетіндей қып қояды дейді Алла Тағала. Көрдіңіз бе? Жақсы, бүгін осы үш әдебімен тоқтаймыз. Келесіде тағы қалған әдептерін жалғастырамыз реті бойынша. Демек бүгін Алла Субхана Тағаланың пенде Алланың алдында үш әдебін өттік. Бірінші әдебіміз Алла бізді қалай жаратты осыған разы болайық. Ер адам еркек қып жаратты ма, еркек қып жүрейік. Әйел адам қып жаратты ма, әйел кісілер оған разы болсын, тағдырына разы болсын. Бүгінгі ризығыңа разы бол. Бала шағыңа разы бол, тыныш заманыңа разы бол. Иә? Екіншісі со Алла Тағаланың бүгінгі беріп тұрған нығметінен не істеме? Сен қашпа одан. Әйелің ауырып қалды ма, әйелің тасап кетпе, қашпа одан. Балаң ауырып қалды ма, балаңды та лақтап кетпе. Балдар үйіне апарып тастама. Әкең ауырып қалды ма, әкең жынды болып қалды ма, қарттар үйіне апарып тастама, одан қашпа сен деп атыр. Қазақ не дейді оны? Әкең жынды болса, бәле бақ дейді. Жынды болып қалды ма, болды. Сенің ісің емес ол. Ол Алланың ісі. Сен Алламен әдеп болсын сенде. Сен ол әдепсіздік қылып, одан қашатын жол іздеме. Иә, қазақ сөйтіп айтқан. Әкең жынды болса, байлап бақ. Бәлкім соған сабыр ет, Алла Тағала оны шығатын жолды өзі уақыт келген кезде сен шығарады. Өйде көп деген хикмет жаңа айтып жатыр. Үшінші әдебі? Үшінші не айтты? Не істесең де Алла үшін істе, және істеп жатқан сәттілігіңді Алладан екенін біліп тұрсаң болды дейді. Сенің әдебің сол дейді. Тамақ жеп жатыр үйде бала. Тамақты кім әкелгенін бала біле ме, білмей ме? Немесе балаға шоколад берді, әкелді үйге. Бала біліп тұр шоколад жеп жатыр. Е, мына шоколад кім әкелді десең айтады ғой бала, иә? Е, әкем алып келді ғой дейді. Сол жақ сен жеп жатқан ризығың Алладан екен біл дейді, болды. Жетісіңді біл, Алладан келіп жатқан. Білсең сол әдебің сен дейді. Неге айтып отыр бұл нәрсе? Егер оны білмесек, біз мен деген нәрсе қосылып кетті деп отыр да бұл жерде. Мен дей аузымыздан мен деген сөз шыға бастайды дейді. Енді әрекет қылдық қой, енді жатпадық қой, тұрмадық қой енді деп, сол үшін ол Аллаға әдепсіздік басталады осы жерден дейді. Әдепсіздік қылды ма, Алла Тағала Құдай ұрады сені бір күн. Оның бәрін тартып алады сені Алла Тағала. Қосымша проблема қосып береді саған. Сен ешқандай без вариант жасап береді Алла. Сөзі не істейсің айтшы, түксе алмайсың. Сол үшін қазақ айтады, барлық бәле неден дейді? Тілден деген. Ол тілге ықтият болуымыз керек та, тілге. Сол үшін шейх айтып жатыр соны. Аллаға әдетінің алдында тіліңді байқа. Не үшін болып отыр десе, Алла үшін болып отыр деп айтыңыз. Кімнен келіп жатыр бұл нәрсе? Алладан келіп жатыр деп айт. Е, сен қалай осындай жетістікке жеттің десе, Алланың арқасы деп айт дейді. Сол осының бәрін Аллаға, авторын Алла қылай берсең дейді. Сенде Аллаға деген әдебің жақсы екен дейді. Алла Тағала одан артырып бере бермесе әрмен қарай, оны кемітпейді дейді. Субханака астағфирука ва атубу илайк.